Моё, мына атың деген кәдімгі асау екені емі мінгізбейді ғой. Так, қазір тағы да барып мініп көрейік қазір. Так, мұны түсіп тастай береді ғой. Так, мен тоңғит. Ё-моё, кәдімгі түсіп тастай береді екен ол деген. Так, қой құрсын. Тағы бір жерімізде май түсіріп, болмаса шығып сынып кетпей жатып кетіп қала салайық одан да. Так, бүгін енді болады енді осы аттардың бір-екі үшеуін үйреттім енді бүгін жетеді сол маған. Так, енді мына жақтан өзіме железный мотыгамды алып, железный мотыгаммен мына огородымды тазалап тастауым керек. Ё-моё, житель қалай жағдай? Что там не істеп жатсыңдар? Жаңалық, что там не істеп тұрсың, житель? Ашей тұрған ғой, ауыртып. Болды, тұра бер. Так, мына жаққа енді мынаның барлығын осылай екіп тастайын. Так, өзімнің ғана огородымды жинасам жетеді. Бүгін менің сменім емес. Житель, бүгін сенің сменің ба? Огород тазалайтын? Жоқ, менің сменім емес, басқа жителдің смені ғой. Басқа жителдің смені ма? Жарайды. Әйтеуір бүгін менің сменім емес, сондықтан да бүгін өзімнің огородымды ғана жинай саламын. Енді ана жасап жатқан жителге де оңай болады. Ё-моё, су мұздай ғой. Что-то ё-моё, қыс келейін деді. Ё-моё. Негізі қыс келгенге уже негізінде біраз болып қалды, бірақ та біздің ауылға әлі қар жауған жоқ. Қараңыздаршы, ё-моё. Айтпақшы, барлықтарыңа ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге бұл мен Олжас. Бүгінгі жаңа видеоға қош келдіңдер достар. Короче, бүгін біз осындай бір қызықты бір влог түсіретін боламын. Бүгінгі бөлімде осындай жаңадан ауылға келген болатынмын. Мен осы ауылға келгелі бері примерно бір 2-3 видео түсірген шығармын осы ауылда жүрген кезде. Бірақ ол кезде сіздерге ауылда түсіндіріп те айтпағанмын дым деп те. Сондықтан да бүгін енді сіздерге ауылды көрсететін шығармын деп қоям. Так, мынау не өзі? Достар, короче, маған барып көрейік деп жатыр екен мына жерде. Так, опана. Так, житель, мынау не өзі? Так, не отыр өзі? Үйтермесең, житель, не болды? Бұл жаққа кіруге болмайды. Қарасай мен тұрмын ғой, ешкімді кіргізбей. Так, не үшін болмайды? Неге болмайды? Так, сенің жерің ба не? Бұл сен сатып алдың ба не бұл жерді сен? Мен сатып алдым бұл жерді. Тиіспейді, бұл жерде менің өнімнің жеке затым бар. Ешқайсы кіруші болмаңдар, ұқтыңдар ма? Так, жарайды. Бұлайынан кішкене көрсет. Үйтермесей, жетел. Айттым мен саған кіруге болмайды деді, айтқан тыңдамайсың, Ойбой, жарайды. Кеттім. Так, мынаны қараңыздар достар, ё-моё. Не қарайсың? Ойбой, түсіп кеттім мына так. Ананы көрдіңіздер ма достар? Ё-моё, кәдімгідей ашулы ана жетелің деген. Кіргізбейді ешкімді вообще. Аннан бері ешкімді кіргізбей жүрген сияқты соған қарағанда. Так, мыналарды бүйтіп тастай салайық. Так, все болды. Так, мен жақтан топорларды алып ала салайын. Өзіме так қазір керек болады бұл деген. Так, ё-моё, мына өз орнына тұрмай кетті. Басқа жителдерден сұрап көрейік енді бар. Мына шұңқырда не бар біле алдыңдар ма деп. Так, житель ана шұңқырдың ішінде не бар екен біле алдыңдар ма? Жоқ, әлі біле алмадық, сон ешкімді кіріп жатыр ғой. Мені кіріп кәшейін көрейін десең де итет тастап отырған өте кәдімгі мал. Көрдік. Мен тек жаман итет тастады, не жасап жүр осы? Білмеймін, сол көру керек еді осы. Түндегі жаққаным көруге болады негізі. Бірақ білеймін, қазір балығы қалаға кетем деген. Қалаға кетем деген болды оңды сол кезде мен барып көріп алатын шығармын. Сөйтсен көріп алсын сөйтіп. Болды, давайындар жителдер. Так, орысша айтқанда достар, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, ана житель ана шұңқырдың ішінде бірдеңе жасырып отыр. Не жасырып отырған білмейміз достар. Мен ойлап тұрмын, бір байлық жасырып тұрған сияқты, өйткені бұл житель мэрдің оң қолы. Алдында мэр бүкіл ауылдан ақша жинаған болатын. Короче, бір стак изумруд, анау бәрін жинамаған болатын. Бұл жителдер мэр екеуі қосылып барлық ақшаны өздеріне алған болатын. Кәдімгі көп мөлшерде ақша алған болатын. Кәдімгі 2 стак, жоқ 2 стак емес. Мысал, ұзын бір сандықтан екеуі толып тұр, солар толып тұрады, өздерінің инвентарлары да толып тұратындай қылып
ақша алған болатын. Енді қазір оны білу үшін маған енді ана GTL, короче, мына жерде тұрған GTL, мына осы тұрған GTL қазір кетеді екен қалаға. Соны пайдаланып мен кіріп алатын боламын. Қалаға кеткенін пайдаланып шұңқырдың ішінде не бар екенін көретін боламыз. Ал ендеше достар, қазір кішкене уақыт өткеннен кейін қайтадан видеоны қосатын боламын. Қой құрсын, ема далаға шығайық, үйде отыра бермейді де қоя тұрыңыздаршы. Мына тұрған балтаны не үшін ұстап алдым мен? Оған шеннен тастай салайық. Ешқандай қолдан ұстап жүрген жоқпын. Тастай салайын. Так, опа! GTL кеткен сияқты қалаға. Так, сұрақ көрейін. Ей, GTL! Мына жерде тұрған GTL кетіп қалды ма қалаға? Я, бәле, көзімше кетіп қалды. Еще маған тапсырып кетті да, қарап отыршы деп. Саған тапсырып кетті ме? Давай, GTL, мен қазір тез кіріп шығайын, сен істеңе деп айтпайтын шығарсың, е? Жоқ, ойнама, айтпай, өзіне білген кеп тұр. Давай, сен маған біліп бер, бақпа сосын маған айта сол жарай ба? Болды, айтам, давай. Так, қоятыңыздар достар. Ол жаққа кірместен бұрын мен бүйтуім керекпін. Так, жақтан мына тұрған железный киркамызды алып, сосын мына жерден былайына қазамыз. Міне, мына жақта менің сандық деппін ғой, нелерім бар, оружияларым бар. Так, мынаны былайынан істеп, бұнын өз орнына қойып қояйық, ыңғайлы қылып. Мынаны бүйтіп жауып кетейік енді мынаны. Опа, қойылмай ма не? Ой, жарайды, қоймай қойсыншы, жарайды, кете берейік. Сіз бар кіргені қаладан кеме жатып. Так, GTL, давай кетті мен. Так, көрейік енді. Не жасырып тұр екен бұл GTL. Так, опана, мана тереңірек екен. Так, бәнен көрейік. Анымен өлен-ау. Не үшін қойқан шынды ма? Так, опана, мананы қараңыздар достар. Мананы қараңыздар. Мана жақта бір туннель бар екен. Қолымызға пистолетімізді АК-мізді ұстап алайық. Біреулер деген шықпатын болса, сразу атып тастаймыз. Бұлайынан тұрып танк етті. Так, что болды, атып қойық, ашайық. Так. Ё-майо, достар. Ананы қараңыздар. Еба, достар. Бұна яқта деген кәндей байлықтар жасылған ғой, нақта изумруд, алмаз, ема. Так, мынаның ішінде. Ё-майо. Біліп едім, ема. Біліп едім. Мына мэр екеуі қосылып, мыналарды жасырған ғой бізден, ё-майо. Біліп едім. Так, мынаны киіп алайық. Ё-майо, мұнда красавчик болып тұр қой. Очки мана көрініп тұр екен ғой, ема, патаулық әдем болып тұр екен. Так. Енді шеше салайық. Так, керек емес. Так, мына жақтан енді опа, мынандай бар екен бұл жерде. Так, мұндай киіп көрейін. Так, алмазный, бірақ толық емес екен алмазный. Так, көрейік енді қалай жарасып тұр екен. Так, енді асты мен үсті жоқ екен. Енді асты, общем айтқанда шалбары мен несі жоқ екен. Аяқ киімі жоқ екен. Сондықтан да мынаны былайынан мына жерге қоя салайық енді өз орындарына. Так, мынаны шешіп осының бұның да бүйтіп қойып қояқ. Так, мына жақтарда мынандай бір оружиялар бар екен. Ема, қозыр жоқ, мынау не істейтін сонда? Жеті урон сондайлар дым істей ма? Так, мынаны көрейік, мынау не істейді екен? Опа, мына бүйтіп тартып тұрды кезінде. Мә, сонда түсінбедім, мынау не істейтін? Так, бұлайынан тұрамыз, тартып тұрамыз, жіберіп қаламыз ба? Так, түсінбедім, мына блок тартамайды жоқ, блокты да тартпайды екен. Так, түсінбедім. Жұмыс істемейді ғой мынау. Бұлайынан өзімізге бұлайынан көрейік. Так, осынан жоқ, жұмыс істемейді екен. Так, мынаны қараңыздар. Ё-майо, изумрудный трезубец хлеба дейді, садақ пан осында. Так, мына қолда әдем тұрады екен. Бұл онша емес екен. Так, енді мына жақты көрейік. Мына жақта тағы да бар. Мінекей, мына екеуі бар екен. Так, бұлар енді обычный заттар ғой енді. Так, мама, кәдімгі оны кәдімгі алмазный қылыштан қарағанда. Ой, мына кішкентай аяқ қой, ема. Так, бұны ораны қанша? 7 урон екен. Ё-майо, кішкентай болып 7 урон алады екен. Так, бізден
Мынау қанша орын алады? Мынау да 7 орын екен. Осының достар, мына жақтарда осындай бір қызықты заттар бар екен. Так, бұны енді не істейміз енді? Мермен ана екі жетел қосылып, осындайды біз енді жасырып тұр екен. Мен қазір жетелдердің барлығын айтып шығайын. Так,